Ассаламу алейкум достар, сіздермен Әлішер Келгенбай және де ең атақты Қазақстанның футбол блогері. Мені танитындарыңыз бар, танымасаңыз, бәлкім менің видеоларымды көрген шығарсыз. Воротаның үстінен секіріп, жаңағындай неше түрлі гол соғып, айналып тепкен голдарымды, ту шығарып жатқан видеоларымды көрген шығарсыздар. Оған себеп әрине менің футбол блогым. Енді дәл осы видеода біз сіздерге жалпы футбол блогерлік қалай басталған туралы айтамыз. Сонымен қатар видеоның соңына дейін қарайтын болсаңыздар, сіздерге қалай алғашқы 10.000 подписчик жинаудың формуласын сіздерге айтатын боламын. Сонымен қатар бұл футбол блогерлік деген қайдан пайда болды? Жалпы оны айту үшін, оны түсіндіру үшін біріншіден менің қысқаша өмірбаянымды айта кетейін. Сол жақта өте құнды информациялар, инсайттар болады. Сіз бен бізді ортақтастыратын ол футбол. Сол себепті қалай футболға келгенім, осылай қалай танылып кеткенім туралы сізге қысқаша түсіндірейін. Мен қарапайым отбасынан шықтым. Енді до такой степени қарапайым отбасынан болды. Біз үшін кәдімгідей новый, оригинал, новый сороконожки алу біз үшін үлкен бір арман болды. Элементарно бір жаңағыдай туған күн, сондай кезде киноға барып, бургер жеудің өзі біз үшін бір арман болатын. Демек, дегенмен уақыт өте келе, қазір сол кездерді еске алсам күлкім келеді, және де әрине келмеске кеткен кездер. Енді айтатынымыз, жалпы мен мектеп кезінде 8 жыл күреске қатыстым, олимпиада чемпионы болғым келді. Параллельно, бірақ всегда футбол ойнап жүретінмін. Біздің енді ауылды жерлерде ондай футбольный секциялар болған жоқ, бірақ та біз көп балалар сияқты көшеге шығып, доп ойнап, былайша айтқан кезде әке-шешеміз жұмсайын десе таба алмай қалады бізді. Тем более Рональдиньолардың дүркіреп тұрған кездері, Месси, Роналдулардың дүркіреп тұрған кездері, сол кезден бастап біз футболды өте қатты жақсы көрдік. Бірақ ол кезде футболист болам деген вообще ойымызда болмаған. Содан мектеп кезінде жаңағыдай 8 жыл күреске қатысып жүріп, ақыр аяғында мектеп бітірген кезде университетке түстім. Университетке түсетін кезде кім болатынымды білген жоқпын, бірақ та осы бір өнерге жақынбыз ау деп журналистикаға түстім. Журналистикаға түскен кезде ол кезде вообще бимен айналысып кеттім, бірақ параллельно футбол ойнап жүрдім. Енді осы әңгімелерді мұқият тыңдап отырыңыз, бұл жақта қазір өте мықты инсайт болады. Содан университет кезінде бимен айналысып жүріп, параллельно футбол ойнап жүрдім. Ақыр аяғында университетті бітіретін кезде журналистер арасынан бір жарыс болып, мен сол жарысқа мені как футболист ретінде шақырып, біз сол жарыста жаңағыдай 4 дүркін чемпион Хабар агенттігінің командасын ұтып, сол жерде маған ұсыныс келді. Журналист болғаным үшін емес, тек қана менің футбол жақсы ойнайтын. Осы жерде бір мысал айта кетейін. Жалпы Қазақстанда, жалпы әлемде футбол жақсы ойнасаң, мықты ойнасаң, кез келген жерде абыройлы жүресің. Мысалы, мектепте мықты ойнасаң, үнемі сені бүйтіп абырой тұтып жүреді. Университетте де сол, любой жұмысқа кірсеңде, бәлкім бұл көрерменнің ішінде жаңағыдай өмір бақи футболмен айналысқан балалар бар шығар, профессионально заниматься еткендер бар, сонымен қатар ауылды жерде жүріп футболды тастамай жүргендер бар. Жалпы біздің бәрімізді ортақтастыратын ол футбол. Осы жерде футбол жақсы ойнасаңыздар, білесіздер, сені бірінші кеп таңдайды, еще любой жерде жүрсең, сенімен санасады, сені бір авторитет тұтады. Тура сол сияқты футбол жақсы ойнасаң, сонымен қатар Қазақстанда любой мықты организацияларға жұмысқа кіріп кетуге болады. Соның бір мысалы, мен университет бітірген кезде маған осындай ұсыныс келді. Эйр Астанадан маған 600 000 теңгеге бізге футбол ойнап бер, біз сені жұмысқа аламыз деді. Дәл сол кезде жаңағы журналистердің жарысы болып, жаңағыдай журналистерден бірінші орын алып, мені Астанаға жұмысқа шақырды. Бірақ ол кезде зарплата, примерно журналистиканың зарплатасы 80 000 теңге. Менде выбор болды. Так, мен қайсын таңдаймын дедім. Содан қайсын таңдаймын деген кезде мен ойладым, так, мен қазір Эйр Астанаға барсам, ол жақта компьютердің алдында отырам, бір жағынан өнерге кішкене алыстау деп. Содан кейін менің шешімім Хабар агенттігі болды. Содан бір сороконожки құшақтап, қалтада көк тиын жоқ, былайша айтқанда, ешқандай таныс әке, бәке, жәке, сәкелерсіз Астанаға сөйтіп жол тарттым. Ол 2018 жылдар университетті жаңадан бітірген кезім. Содан сол жаққа барып, Хабар агенттігінде жұмыс жасап, сол жерден былайша айтқан кезде мен өзімді футболист болам деп ойламаппын.
сөйтіп параллельно журналист болып, параллельно футбол ойнап, екі ортада ЛЛФ деген лигалар шықты. Сол кезде алғашқы мен былайша айтқан кезде тренермен жаттығуларымды бастадым. Бұны мен не айтқым келеді? Біріншіден, жасым 25-ке келген кезде менің алғашқы видеоларым TikTok-тан ата бастады. Оның алдында карантин болды. Сол карантин болған кезде мен осы алғашқы TikTok-тарымды салып бастадым. Оған дейін мен футбол былайша айтқан кезде ойнауды тоқтатпадым. Енді бұны не үшін айтып отырмын? Мен басында футболист болатынымды білген жоқпын, бірақ көп балалар сияқты просто жарыстарға барып қатысып жүре бердім. Осы жерде сіздерге айтатын үлкен инсайт, Аллах тағала, егер де Аллах тағалаға ең қатты жақсы көретін іс, ол аз да болсын, көп те болсын, тұрақты түрде қайталанатын іс. Сол себепті, егер сізде кішкентай кезіңізден футболмен айналысып жүрсеңіз, футболды жақсы ойнасаңыз, дворыңызда легенда болсаңыз, немесе былайша айтқанда футболдан профессиональный карьераңыз бар шығар, любительский лигаларда бір жетістікке жетіп жүрген шығарсыз, бірақ біз не істейміз? Сол футболмен келе жатамыз да, переходной возраст болады, немесе жұмыс істейтін уақыт болған кезде бізге давление болады. Біз тұрамыз да футбол тастап кетеміз. Бірақ тура осы кезде, мен де Астанаға барған кезде параллельно жұмыс істеп, параллельно футбол ойнап жүрдім. Содан осы жердегі келетін ең үлкен инсайт, тұрақты түрде айналысу керек. Біріншіден, мысалы, футболды біз кішкентай кезімізден көп ойнай бердік, и біздің ең мықты қабілетіміз ол футбол ойнау, Тура сол сияқты, егер де сіз футболмен айналыссаңыз, футболмен өмір сүрсеңіз, бұл сабақ, бұл алдағы біздің футбольный курсымызда ол сізге арналады. Не үшін? Себебі біз футбол үшін былайша айтқан кезде қаншама уақытымызды құрттық. Футбол үшін қаншама жерге барған жоқпыз. Яғни біздің қолымыздан келетін нәрсе ол футбол. Демек, осы футболдан ары қарай біз өзіміздің мақсаттарымызды қоятын болсақ, біз үлкен жетістіктерге жетуімізге вероятность көп. Өйткені біз футболға көп уақытымызды жараттық. Енді осы кезде мен жаңағыдай хабар агенттігінде жүрген кезде мен өзіме мынандай идея келді. Алғашқы менің видеоларым ата бастаған кезде мен түсіндім. Сол кезде түсіндім. Так, Әлшер, сен әлі жасың 25-те, сен әлі кім болатыныңды білмей жүрсің. Мен 8 жыл күреске қатыстым, бірақ тастап кеттім. Бірақ футбол ойнап жүрдім. Ол кезде бірақ мән берген жоқпын. Потом университетке түстім. 4 жыл бимен айналыстым. Бірақ параллельно всегда футбол ойнап жүрдім. В концовке маған футбол арқылы жұмыс ұсыныс келді. Демек, ол кезде мен байқаған жоқпын. Мен журналистикаға түсем деп, бірақ футболға мән бермедім. Бірақ соңында да футболды ойнай бердім. И в концовке менің тиктоктарым жақсы рекқа шығып, именно футбольный видеоларым, содан бастап мені халық футбольный блогер деп, кәдімгідей маған алғашқы медиа лигалардан ұсыныс келді, Москваға бардым, одан кейін енді осы жерде сіздерге де айтатыным, сол кезде мен мынандай кітап оқып отырмын, «Создай себя сам» деген. Кітап оқып отырмын да, сол жерде «Не ищи себя, создай себя» дегенді оқыдым да. Мен до этого всегда өзіңді ізде, өзіңді айтады ғой, сен өзіңді іздеп тауып алсаң, сен әлем жаулап аласың деген сөз. Негізінде ол кішкентай балаларға айтылады, өзіңді ізде деп. Ал «Создай себя сам» деген, «Создай себя сам» деп айтқан кезде, оказывается, надо не искать себя. Кішкентай кезде сен өзіңді ізде, қай сала саған жақын деген сияқты, қай салада сен бір жетістікке жете аласың, қай саладан сен басқаларға қарағанда мықтырақсың. Сол саланы аласың да, сол саламен өмір бақи сен план құрасың. Мысалы, олимпийский чемпиондар. Олимпийский чемпиондарды қарасаң, олар кішкентай кезінен бір спортты бастайды да, и сол спорттың ең, былайша айтқанда, әлемнің чемпионы аталады. Айтқым келгені, біз де кішкентай кезімізден футболға уақытымызды көп жұмсадық, көптеген жарыстарға бардық, қатыстық, бірақ өкінішке орай біз өмірдің қиыншылықтары келгенде, переходной возраст келгенде біз не істейміз? Біз футболды тастай саламыз. Яғни біздің сонша жыл жинаған абыройымызды, опытымызды біз просто на ветер лақтыра саламыз. Айына бір рет жиналып ойнай саласың, басында күнде ойнап жүресің, одан кейін аптасына 2-3 рет ойнайсың, одан кейін айына бір рет ойнайсың, содан кейін футбол қалады жайында. Сосын бәріміз отырамыз, мен кезінде қатты ойнаушы едім ғой деп. Тура осы жерде айтқым келетіні, менің түсінгенім,
мен өзімді барлық жақтан іздедім, дзюдодан іздедім, биден іздедім, журналистикадан іздедім. Ақыр аяғында бір Алланың қалауымен маған футболдан танымалдылық бұйырды. Сол кезде мен түсіндім, мен өзімді іздеуді, Әлшер өзіңді іздеуді доғар деп. Болды, сен бүгінгі күннен бастап сен футболистсің, футбольный блогерсің. Енді сенің қалған өмірің футболға байланысты болады. 5 жылдан кейін кім боласың, 10 жылдан кейін кім боласың, 20 жылдан кейін кім боласың, 50 жылдан кейін кім боласың деп мен өзіме план құрдым. Сол кезден бастап, міне 2025 жылдан бастап, дәл бір аптадан кейін менің туған күнім болады, августтың 2 күні. Мен 30-ға толайын деп жатырмын. Мен өзімді айта аламын. Мен футбольный блогермын, және де мен осы футбольный блогерлікке шәкірттерді үйреткім келеді. Кейін өзіміздің академиямызды ашқымыз келеді, өзіміздің үлкен стадионымызды салғымыз келеді. Біз лига чемпионовты ұтқымыз келеді. Біз былайша айтқан кезде әлемдік медиа турнирлардың бәрін ұтқымыз келеді. Тот же самый Тудрос, Амкалдарды, тот же самый чемпионат мираларды. Менің қазіргі арман мақсатым осындай. Егер сіз де дәл қазір кім боларыңызды білмей жүрсеңіз, және де осы футболдан ары қарай қалай мен өзімді көрсетсем, қалай мен үлкен ареналарда ойнасам, қалай мен былайша айтқан кезде гол соғып, фамилиямды бүкіл аренада айғайлап, менің әке-шешем соны естіп, риза болып, немесе жаңағыдай бойдақ болып жүрсеңіз, қыздардың бәрі сізбен танысқысы келіп жүргенін қалайтын шығарсыз. Сіздің артыңыздан күнде мысалы көшеде келе жатқанда бәрі сізбен фотоға түскенін қалайсыз, ол нәрсе, егер сіз данный момент өзіңіздің мақсатыңызды қойып, ойыңызды, миыңызды, мышлениеңізді өзгертпесеңіз, ол нәрсе сізге алыстай береді, и сіз өмір бақи сол нәрсеге жете алмай кетуіңіз мүмкін. Ал біз осы сабақта, біз осы проект арқылы, біз осындай футболды қатты жақсы көретін, футболмен өмір бақи айналысып келе жатқан адамдарды былайша айтқан кезде танымалдылыққа, футбольный блогқа үйрету арқылы оның личный брендін қалыптастыру, оның абыройын асқақтату, өзінің жеке брендін қалыптастырып, былайша айтқан кезде бизнеспен де айналысып, үлкен ареналарда футбол ойнап жүруіне біз осыған жағдай жасап жатырмыз. И осы видеоның да мақсаты осы. Қайтадан осы айтқандарымызға бір оралайық. Біріншіден, Аллаға ең ұнамды іс, ол аз да болсын, көп те болсын, үнемі қайталанатын іс. Демек біз аптасына 2 күн, 3 күн болса да, 5 күн болса да футбол ойнаймыз, постоянно. Демек біз ол жақтан біздің опытымыз көп. Ол жақтан біздің жетістікке жету вероятность көп. Егер сіз футболға қатысып, футболды жақсы ойнап, осы уақытқа дейін футболмен былайша айтқанда ауырып, бірақ дәл қазір футбол ойнай алмай, әке-шешеге қарсы болып, сонымен қатар жаңағыдай жұмыс істеу керек, ақша табу керек, сөйтіп футболды тастап кетсеңіз, міне сізге вариант. Дәл қазір енді сіздерге футбол блогері болудың 9 ерекшелігі, 9 артықшылықтарын сіздерге айтып берейін. Ең біріншіден, әлемде жалпы бүкіл адамзат бойынша 250 миллионнан астам зарегистрированный футболист бар екен. Оның ішінде профессионал да бар, любитель да бар, былайша айтқан кезде блогерлар да бар. Енді сол 250 миллион адамның ішінен, представляете, 130 мыңы ғана профессиональный клубта ойнайды. Мысалы, Қазақстанның өзінде бізде профессионалдар өте аз, білесіздер, кішкене ойнап бастап келе жатады да, сосын не істейді? Ақшадан қиыншылық болғаннан кейін жұмыста проф карьерасын аяқтай салады да, там бармен болып кетеді, официант болып кетеді, мысалы, қара жұмысшы болып кетеді. Сөйтіп, ол адамдардың карьерасы бітіп қалады. Өзіңіз ойлаңыз, әлем бойынша 130 ғана мың профессионал бар. Соның ішінен өзіңіз ойлаңыз, тек 5-10 мың адам ғана футбол блогері. Мысалы, сіздер Қазақстаннан қандай футбол блогерларын білесіз? Әрине, мені танысаңыз, менен бөлек бізде тағы 4-5 шақты ғана танымал футбольный блогерлар бар. Өзіңіз ойлаңыз, Қазақстанда қанша футболист бар, және де қанша футбол блогері бар. Енді сол футбол блогерлары былайша айтқан кезде сол контенттің арқасында медиа лигаларда ойнайды, өзінің бизнесін жүргізеді, шоу матчтарда ойнайды, гонорар алады. Былайша айтқан кезде
Бұл футбол блогерлігі былайша айтқанда жаңа сала ғой. Бұл 2021 ғасырдың былайша айтқанда именно футболдағы 2021 ғасырдың бір төңкеріс қой, феномен, бір новый мамандық деп айтайыншы. Мысалы бізге мобилография келген кезде бәрі аң-таң болды, мобилографиядан сұмдық ақша табуға болады деген сияқты. Тура сол сияқты данный момент бізде осы футбол блогері деген мамандық бар. Сол себепті егер қазір конкуренция вообще ноль ғой. Егер сіз дәл қазір бастасаңыз, сіз сол топтардың қатарында боласыз. Мысалы, 5 жыл бұрын мені ешкім танымайтын. Кәдімгі обычный кекең-секең етіп, футбол ойнап, әйтеуір бір бұрышта праздновать етіп, сөйтіп, өзімен өзі қуып жүретін бала, данный момент блог жүргізу арқылы қазір альхамдулилля бүкіл уже әлемде таниды. Мысалы, шетелде жүрген кезде де даже келіп суретке түседі. Мысалы да таниды. Былайша айтқан кезде чемпионат мираларға барамыз. Соның бәрінің артында не тұр? Футбольный блог тұр. Егер сіз де қазір бастасаңыз, осы алғашқылардың бірі болып кетесіз. Одан кейін медиа лигалары үлкен гонорарлар ұсынады, егер блогың болса. Мен жалпы осы медиа лигаларға келетін болсақ, біздің медиа лигалар қазір күннен күнге жақсы өсіп келе жатыр. Біздің командаларда конкуренция бар. И осы медиа лигалар арқылы сіз блог жүргізу арқылы не только үлкен ареналарда ойнайсыз. Сіздің подписчиктар былайша айтқан кезде келіп сізбен суретке түсіп, сіздің услугаларыңызды, сіздің жаңағыдай продуктыларыңызды сатып алады. Ол еще сіздерге фанатеть етеді. Былайша айтқан кезде сіздің қолдаушыңыз ғой. Параллельный реальность. Оған дәлел ретінде айтсақ, біз мысалы неше түрлі профессиональный игроктармен, Қазақстанның даже сборный игроктарымен біз контент түсіріп жаңағыдай барған кезде кішкентай балалар жүгіріп келеді да, мен суретке түседі. Сөйтеді ана жанында тұрған профессиональный Қазақстанның сборный игрогын айтады ғой, суретке түсіріп жіберіңізші деп. И прикинь, мен кіммін, ол кісі кім? Мен футбольный блогермін, ал ол Қазақстанның атынан, сборныйның атынан ойнайтын игрок, былайша айтқанда оны танымайды. И прикол осы жерде. Яғни ол жерде не бар? Ол жерде блогтың арқасы, подписчиктардың арқасы. Сол себепті подписчик деген қазіргі 21 ғасырдың новый валютасы ғой, новый валютасы. Мысалы кезінде алтынмен пара-пара жүреді. Егер де сенде 100 мың подписчик болса, 500 мың подписчик болса, ол сенің кәдімгідей 100 килограмм алтынмен тең ғой. Сен оны дұрыс қолдансаң. И сол себепті осы жаңа заманда жаңа мамандықты игеру, ол деген бәрімізге өте выгодно. Келесі себеп ол бізде сіз кез келген командаға барған кезде, кез келген жерге барған кезде, егер де сіздің подписчигіңіз бар болса, сіздің қолдаушыларыңыз бар болса, сіз приоритетке өтесіз. Вот представьте, сіз бардыңыз бір командаға, мысалы бір командаға барасыз, и сіз өзіңіздің блогыңызды көрсетесіз. Я, мен мынандай футбольный блогермін. Әрине, олар сіздің бірінші ойнау техникаңызға қарайды, я? И тура екі бірдей игрок болса, әрине олар сізді таңдайды. Не үшін? Себебі оларға ол выгодно. Оларға ол подписчик алып келеді, оларға ол танымалдық алып келеді. Екінші жағынан сіз де өзіңіз былайша айтқан кезде блог жүргізіп жүрсеңіз, былайша айтқанда заманауи мамандықты игергенсіз, я? Тағы келесі себеп ол бізде, мысалы, профессиональный игроктар, олар үнемі тренерлардың айтқаннан шықпайды, оларда дисциплина, оларда былайша айтқан кезде көп нәрсе, олар өзінің еркінде емес. Ал егер сіз футбольный блогты алып жүретін болсаңыз, сіз өз-өзіңізге қожасыз. Свободный график болады. Қалаған уақытыңызда шетелге қыдырып жүре аласыз. Әрине ол басында олай болмайды, бірақ та дегенмен қиыншылықтарды төтеп бергеннен кейін барып, сіз өз-өзіңізге қожа боласыз. Келесі себеп ол бізде жаңа айтқандай, бұл профессияға сұраныс өте көп. Конкуренция жоқ, мүлде жоқ. Мысалы, біздің қазір медиа лигаларды қарасаңыз, ол жақта медиа игроктарға талас кәдімгідей. Тағы да ең күшті себептердің бірі, ол футбольный блогерствоны кез келген жаста, кез келген жерде бастай бере аласыз. Футбольный блогты жүргізу үшін, егер де сіз әрине жас болсаңыз, мектепте оқитын болсаңыз, тіпті жақсы. Ал егер сіз жұмыскер болсаңыз, немесе даже тіпті сіз жасыңыз 30-да 40-та болса да, егер де сіз блогты дұрыс жүргізсеңіз, сіз былайша айтқан кезде любой жерде бастап кете аласыз. Не үшін? Себебі футбол блогын чем раньше ерте бастайсың, сол жақсы. Олған дәлел ретінде айтатын болсақ, мысалы мектеп кезінде сіз футболға қатысып жүрсе, сізде свободный уақыт өте көп, бос уақытыңыз өте көп. Және де мектеп кезінде оқыған кезде сізді кормить ететін, сізге тамақ беретін, тұратын жеріңіз, әке-шешеңіздің үйі бар.
Ал көбінесе біз студенттік өмірге келген кезде немесе үлкен өмірге қадам басқан кезде бізде проблемалар басталады. Бізге ақша табу керек, үйлену керек, үй алу керек, былайша айтқанда жағдай жасау керек. Вот осы кезде көбісі футболмен қош айтысып кетеді. Ал егер сіз параллельно любительский лигаларда ойнап, постоянно тренировка жасап, параллельно контент алып жүрсеңіз, болашақта осы футбольный блог арқылы сіз сол жұмыстардан шығып кете аласыз. Жалпы келесі себеп, егер сіз футбольный блогер болсаңыз, сіз басқа да медиа ойыншылармен, басқа да атақты футбольный блогерлар, футбольный ғана емес, жалпы топ блогерлармен оп-оңай тіл табысасыз. Не үшін? Себебі сіздердің жұмысыңыз бір. Себебі сіздер нетворкинг қой, былайша айтқан кезде. Мысалы, мен көптеген миллионник блогерларды танимын, бірақ когда мен олармен кеп танысқан кезде, олар бірден танып тұрады да, мысалы, сен ана футбольный блогер емессің ба деп, и сразу общение, танысып кетесің. Олар сосын тұрады, күшті туған күндерге шақырады, там күшті мероприятияларға шақырады, и сенің ортаң сондай болады. Яғни тұрып контент түсірсе, не бұл блогер болып кеттің ба не деп, анау деп тұрса, ондай орта сені құртады. Сол себепті сізде өте мықты окружение болады. Осыдан 2 жыл бұрын мені Бішкекке шақырды. Сол жақта мен ең топовый миллионник блогерлар, жаңа бұл Just King, Арчи сияқты топ блогерлармен мен де сол жаққа барып, Барселонаның легендаларымен футбол ойнадық, шоу матч ойнадық. Сол кезде менің соған тағы көзім жетті. Мен оларды мысалы сырттай танимын, өйткені олар енді миллионник блогерлар, и олармен мен келіп танысқан кезде, ты же этот блогер деп, сондай атақты адамдардың өзі сені танып тұрған кезде, сенде былайша айтқан кезде уверенсің өседі, и сен былайша айтқан кезде өзіңе деген сенімділігің артады. Егер сіз де осы футбольный блогты бастасаңыз, чем раньше, тем лучше. Сіздің де аудиторияңыз, сіздің де достарыңыз, сіздің де окружениеңіз сондай болады. Так, 9-шы және де ең басты себептердің бірі, ол қазіргі таңда осы медиа жарыстар, әлем чемпионаттары көбейе бастады. Біз жақында ғана Грузия мемлекетіне әлем чемпионатына бардық. Ол жақта біз Қазақстанның медиа құрамасы болып бардық. И сол жарыста Италия болды, Грузия болды, Әзербайжан болды және Қазақстан. Қазақстанның ішінде қандай блогерлар барды десеңіздер, ол жақта барған блогерларды біз қандай критериймен алдық? Ең біріншіден футбольный скиллмен. Егер ол футбол жақсы ойнаса, енді біз Қазақстанның атынан ойнауға барғаннан кейін біз мықты футбол ойнайтын блогерларды алуға тырыстық. Соның ішінде мысалы жай ғана TikTok түсіретін балалар бар. Оның ішінде жаңағындай футболға вообще қатысы жоқ контенттар түсіретін балалар бар да. Что интересно? Соның өзінде біз барып футболда мықты уровень көрсеттік. Футбольный блогты бастап, егерде дұрыс аудиторияңыз болса, әрине бірінші очередте көбісі футбольный блогерларды шақырады. Себебі оларға футбольный аудитория керек. Ал біз ол жарысқа барған кезде тіпті футбольный блогер болмаса да оның подписчигіне қарап алдық та. И сол себепті де енді финалда ұтылған шығармыз. Егер сіз еще футбол мықты ойнасаңыз, еще сіздің подписчигіңіз бар болса, сізді біз міндетті түрде аламыз. Егер дәл қазір бастайтын болсаңыз, дұрыс біліммен осындай результатқа тез жетуге болады. Тағы бір келесі себепті айтайын, ол енді себеп емес, ол енді факт деп айтайыншы. Мысалы, футбольный контент түсірген кезде оның ататын вероятность өте көп. Не үшін? Себебі футбол ол мировой ойын. Номер 1 ойын деп айтайыншы. Футболға мысалы теннис сияқты там ракеткалар керек емес, там сетка қою керек емес, баскетбол сияқты андай кольцо жасау керек емес, бокс сияқты там ринг, перчатка там ондай керек емес. Футболға алдың, допталып қойдың, болды ойнай бересің. И бүкіл әлемде мысалы не үшін Роналду бүкіл әлемге танымал? Себебі ол футболист. Не үшін Месси бүкіл әлемге танымал? Себебі ол футболист. Түсінікті ғой. Сол себепті футбол туралы видео салған кезде оның атуы өте оңай деп айтайыншы. Себебі бүкіл әлем футболды түсінеді. Егер сіз де қазір ойлап, мен қолымнан келмейді, мен көптің бірімін ғой деп ойласаңыз, қателесесіз. Керісінше бәрі солай ойлайды. Мен де басында солай ойлайтынмын. Бірақ осы футболды тоқтатпай, бір контент сала салған кезде ол видео атып кетіп, одан кейін мен футбольный блогер болып кеттім. Ал
Дәл қазір мен осы 5 жыл бойы жинаған бүкіл білімімді, оның ішінде менде сұмдық қиналыстар болды. Мен осы тастап кетіп, блогерлікті вообще тастап, когда подписчигім аз кезде вообще басқа нәрсемен айналысып кеткім келді. Туысқандарым ұрсатын, мен ана жақта бір ағаң бар ғой, соның компаниясына барсайшы, сол жақта адам боласың кішкене депші. Енді ол ұзақ әңгіме, ол әңгімелерді біз көбінесе жаңағыдай курстың ішіне, соның ішіне қалдырамыз. Оның ішіне кірсеңіз, прям енді ең мықты инсайттарды біз сол сабақтың ішіне жинақ қойдық. Ал енді осыдан 3 ай бұрын мен өзімнің медиа командамда ашқым келіп, ол жақта менде желание болды да, с нуля жаңағындай команда құрап, отбор жасап, сол отбордан қарапайым жігіттерді алып, сол жігіттермен бірге осындай медиа футболды фундаментін бастасақ, футбольный блогерлар жасасақ деп қатты желаниямен мен отборлар бастаған болатынмын. Оны білетіндер шығарсыздар, білмесеңіз, осы 3 ай бұрын біз бастағанбыз. Ол жақта біз примерно 5000 адамның ішінен 25 ойыншыны таңдап, іріктеп, сол жігіттермен J-лига деген командаға қатысып, қарапайым ауылдың балаларына осы футбол блогын жай-жай үйреткен болатынбыз. Ал енді осы не үшін футбол блогты бастау керек деген жаңағы 9 себепті басынан бір тізіп шығайық. Ол ең біріншіден 250 миллион, былайша айтқанда әлемде тек 10 мың футбольный блогер бар. Соның бірі уже сіз бола аласыз, точнее. Екіншіден, медиа лигаларда үлкен гонорарлар ұсынады, үлкен ареналарда ойнайсыз. Сізді былайша айтқан кезде адамдар танып, фанатет етеді. Одан кейін кез келген командаға барғанда сізді бірінші таңдайды. Себебі сізде медиа күш бар. Одан кейін бізде өз уақытыңды өзің дұрыс қолдана аласың. Яғни сенде свободный график болады. Сен былайша айтқан кезде қашан қыдыру керек, қашан тренировка жасау керек, бәрін өзіңіздің еркіңізде болады. Одан кейін енді бұл пункт чисто андай ешкімге бағынғысы келмейтін мен дейтін жігіттерге арналады. Мен де өзімде сондаймын, просто из-за этого айтып жатырмын. Егер сіз де ешкімге бағынбай, өзіңіздің өміріңізді қолға алып, сөйтіп жүргіңіз келсе, осы пункт сізге. Содан кейін бұл салада мүлде конкуренция жоқ. Конкуренция өте аз. Сол конкуренцияның біреуі сіз бола аласыз. Сонымен қатар, былайша айтқанда футбол ойнап, контент түсіріп жүргенге не жетеді айтыңдаршы. Мысал айтатын болсақ, елдер мысалы кәдімгідей бір зарплата үшін қаншама айлап мысалы жұмыс жасайды. Сен келесің да, просто бір видео реклама түсіресің да, и соның гонорарының ақшасын ала саласың. Әрине бұл бірден келмейді, бірақ та потихоньку бағана айттық қой, аз да болсын, көп те болсын қайталанады. Сөйтіп жүрген кезде осындай успех сізге келеді. Одан кейін келесі себеп нетворкинг, медиа футболшылармен дос болу, топ блогерлармен араласу, былайша айтқанда сіздің окружениеңіз өңкей блогерлар болады. 8-ші себеп шетелге тегін шығу, тегін қыдыру, еще сол үшін ақша алу. Керемет емес па? Және әлем чемпионаттары қарқынды дамып келе жатыр. Сіздер де Қазақстанның атынан өнер көрсетіп, былайша айтқан кезде балалық армандарыңызды орындауға керемет мүмкіндік. Және де ең соңғысы, футбол ол номер 1 вид спорта. Және де егер сіз сол футбол туралы контент түсіретін болсаңыз, оның ату вероятності өте жоғары. Футболды түсінетін адам көп. Футбол ол спорт деңгейінен асып кеткен. Ол кәдімгі мәдениет. Мысалы, Барселона десең, бірден Барселонаның клубы есіңе түседі. Реал десең, Реал. Аргентина десең, Мессидің түрі келеді, Марадона келеді. Португалия десең, сразу Роналдо келеді. Не үшін? Себебі футбол номер 1 вид спорта. Міне, осы мақсат қойғаннан кейін мен өзімнің медиа командамды ашқым келіп, және де өзімнің шәкірттерімді тәрбиелегім келді. 5000 адамның ішінен біз 25 ойыншыны іріктеп, дәл қазір сол ойыншылардан, қарапайым ауылдың балаларынан, былайша айтқан кезде футбольный блогер жасап, болашақта сол жігіттермен біз акаун командасы болып медиа лигаларды бағындырсақ деген ниетіміз бар. Сонымен қатар сол жігіттерді реалити шоуда прямой үйретіп, сол үйреткен нәрселерді сізге прямой 100% доказательства қылып жасау үшін біз осы реалитиді жасап отырмыз. Сіз ол жаққа кірген кезде прям с нуля
кәдімгі басынан бастап, неден бастау керек, нөлден бастап біз үйретеміз. Элементарны қандай ракурстан түсіру керек, элементарны қалай музыканы просто алып видеоға қосу керек, қалай видеомен видеоны кесу керек, қай кезде гол тойлау керек, қай кезде қандай контент түсіру керек, соның бәрін үйретеміз. Былайша қарап тұрсаң, негізінде футбольный контенттар сырттан оңай болып көрінеді. Негізінде оның артында үлкен опыт керек, үлкен тәжірибе керек. Осы мақсатта біз реалити шоуды бастадық, және де уже жігіттерде кейстар бар, уже результаттар бар. Мысалы, біздің Қуаныш деген ойыншымыз, ол басында келді. Ода 200-ақ подписчик бар TikTokта. Ол футбол жақсы ойнағаны үшін ғана бізге өтті. И содан біз тұрықта оған үйрете бастадық. Так, мынандай контенттар өтеді. Футболдағы ең оңай контенттан бастадық. Склейка. Ол алды, просто видеоны кесіп алды да, өзінің видеосын алып қоя салды. Болды. Прикиньте, оның видеосы 14 миллион жинады да, 2 аптаның ішінде ол 8.000, қазір 800 подписчик жинап алды. Өзіңіз ойлаңыз. 2 аптаның ішінде. Ал ана видеоны көрсең, оны сізде істей аласыз. Қарап тұрсаң, былайша айтқан кезде, оның сіздерден тек қана айырмашылығы, ол істейді, ал сіз әлі қорқып отырсыз. Ол істейді, ал сіз әлі істесем ба деп ойланып отырсыз. Мәселе осы жерде. Қуаныштың аккаунтын сіздерге көрсетіп қоямын. Осы аккаунтқа кіріп, ерінбей кіріп көріңіздерші, қалай болғанын. И оның қолынан келсе де, демек сіздің де қолыңыздан келеді. Ол өзі кішкене камерадан ұялшақтығы бар, бірақ ол қазір ақырындап өзін жеңіп келе жатыр. Бірақ бұл Қуаныштың бір минусы, ол лифт жөндейтін жерде жұмыс жасайды. Сол себепті ол жұмысымен өте қатты загруженный болып жүреді. Сол себепті контентті анда-санда салады. Қуаныштың бір видеосы атып кетті. Сол бір видеосымен ғана ол почти 10.000 подписчик жинап алып тұр ғой. Ал келесі шәкіртім, получается, менің туған інім. Ол күнде менің жанымда жүреді мысалда, бірақ та ол үнемі контент салмайтын, ұялатын. Почему-то білмеймін, мен всегда оған айтатын, Мұстафа, сен менің туған інімсің ғой, жүрсейші, бірге контент түсірейік деп. Ол тұрады, бір айда бір рет видео салып қояды, сөйтіп жүрген ол осы уақытқа дейін. Сосын мен оған күнде ұрсам, өзіңнің таныстарыңды қара, ана амбалды қара, As the Family'де ойнайтын. Айтам, осы баладан бір жерің кем ба? Алда салсайшы видео, немене ұяласың деп. Сөйтсем ол өзінде жаңағыдай қорқыныш бар. Типа, мен недостоймын деген сияқты, мен қойшы деп. Сондай біздің обществода сондай бір минус бар. Андай достарынан қорқады, жанындағы окружениесінен қорқады былайша айтқан кезде. Егер сен өзіңнің жаныңдағы адамдардан қорқатын болсаң, білмеймін, ол жетістікке қалай жетуге болатын. Сөйтіп, Мұстафаға әбден ұрсып, бір күні осы медиа командамызды ашқан кезде, бұл медиа Мұстафа тұрды да постоянно сала бастады. И прикиньте, осы недавно ғана ол уже 10.000 подписчиктан асырып кетті. И мен де күнде ұйқыдан оянам, қарайым, Мұстафа бір жаққа кетіп баратады. Қайқа бара жатсың? Ол айтады, мен контент түсіруге баратын. Қарайым, видеолары ақырын басында атпады. Удалить етіп сай беріп тұршы. Мен айтам, удалить етпе. Сен TikTokқа сала бересің. Сол кезде ол саған, дейді. Мынау көп видео салып жатыр. И сосын бір күні тұрады да саған миллионды просмотрлар жібереді, И содан кейін ол тұрды да алғашқы видеолар ата бастады. И сол кезден барып ол қазір уже кәдімгідей уже миллионның аудиториясы жоқ, бірақ уже кәдімгі миллионник блогерлар сияқты контентті күнде салатын болды. Аккаунтты мен қалдырам, смело кіріп көріңіздер. Дәл қазір Мұстафа уже медиафутболист болып кіреді. Оның аккаунты, оның уже футбольный блогер деп айтсақ болады. Ал оның артында не тұр? Біріншіден білім тұр, екіншіден қолдау тұр, үшіншіден еңбек тұр. Егер де сіз де дәл қазір бастап кетсеңіз, 2 аптаның ішінде смело алғашқы былайша айтқан кезде 10.000 подписчигіңізді енді өзіңіздің еңбегіңізге байланысты. Және де егер дұрыс білім оған қосып жіберсе, жаңағындай Мұстафа айтып тұрмын ғой, басында удалить етіп жіберіп видеосын қайта деп. Сондай қателіктер жасамау керек. Ондай қателіктерді біз курстың ішінде досконально түсіндіріп береміз. Ал енді бағанан бері білім, бағанан бері курс деп айтып жатқан не ол? Соның ішінде не бар, не өтеміз деген сұраққа келетін болсақ, бұның ішінде менің 6 жылдан бері осы медиа саласында келе жатқан бүкіл опыттарым мен сіздерге бөлісетін боламын. Ең бірінші модуль бізде жаңағыдай
қалай жаныңыздағы достарыңызбен связьді орнату. Мысалы, сіз контент түсіріп жатқан кезде, сізге жаңағыдай прикол ұстаған кезде қалай құтылып кету керек, қалай өзіңе былайша айтқан кезде өзіңнің мақсатыңды ояту, өзіңнің ішіндегі духыңды ояту, вот сондай инструменттер бар. Сонымен қатар бізде ең бірінші профиль как бренд, сіздің осы аккаунтыңыз қалай оформление жасалу керек, қалай бүге-шүгесіне дейін не деп жазылу керек, қай жерде қандай сөздер құру керек, аватарка туралы. Енді бұл қатты енді бір соншалықты білім емес, бірақ та бұл да база деп айтайықшы. Ең алғашқы жасалатын жұмыстардың бірі, өте маңызды жұмыстардың бірі. Осыны дұрыстап үйретеміз. Одан кейін бізде контент машина. Қалай контент түсіру керек, қалай өзіңді былайша айтқан кезде просмотрға алып келу керек. Сонымен қатар футболда қандай контенттар атады, қандай контенттарды салмау керек, қандай музыкалар қолдану керек, монтажды қалай жасау керек, қалай трендовый видеоларды, вирусный роликтарды қалай жасаймыз. Мысалы, миллионный просмотрлар қалай жиналады. Осының бәрі осы контент машинаның ішіне үйретеміз. Сонымен қатар оның ішінде жаңағыдай субтитрлар болады, обложкалар болады. Үшін бүкіл контент машинаның ішіне кірген кезде және де ең маңыздысы хуктарды үйренеміз. Хук деген, ол хук деген ұру емес, ол басында ұстап қалу фишкасы. Ашып қалған кезде 3 секундта сен адамды қызықтырсаң, болды, ол видео 100% атады деген сөз. Ал өкінішке орай көп қолданушылар ондайды білмейді. Хуктың да неше түрлі болады. Текстпен, видеомен, музыкамен деген сияқты. Оның бүге-шүгесін бәрін біз сабақтың ішінде толықтай түсіндіреміз. Және де бізде 3-ші модуль, ол бізде футбольный контент. Ал енді менің ең мықты тұсым, адамдар мені не үшін жақсы көреді осы футбольный контентім үшін? Новый идеяларды шығару, ішінен новый футбол арқылы былайша айтқан кезде өмір сыйлау ғой футболмен. Құры доп тебу емес, доп тебу арқылы адамдардың жүрегін ояту, адамдарға бір шоу сыйлау, адамдарға осы футбол ойнауға қызықтыру былайша айтқан кезде. Бұның бәрі осы футбольный контенттің ішіне өтеді. Оның ішінде мысалы хайлайттар болады, оның ішінде жаңағыдай командамен контент болады. Өздеріңіз міне көріп тұрғандай неше түрлі футбольный контенттар бар. Бұлардың бәрі былайша айтқан кезде уже отработанный контенттар. Сіздер уже кіресіздер, тура соның схемасын біліп аласыз да, соны қайталайсыз. И прикиньте, сіздің видеоларыңыз миллионный просмотрларға ата бастайды, сізді тани бастайды былайша айтқан кезде. Одан кейін бізде 4-ші және де ең ключевой нәрсе, ол бізде монетизация. Сіздің футбол ойнағаныңыз үшін ешкім ақша төлемейді. Егер сіз профессионал болсаңыз, базар жоқ. Или там любительский лигада, кәдімгідей мықты лигаларда ойнап жүрсеңіз, онда түсінем. Ал егер сіз қарапайым балалармен бір анда-санда бір жиналып футбол ойнап жүрсеңіз, немесе бір мектепте футбол ойнап жүрсеңіз, сізге ешкім ақша бермейді. Ал енді сіз осы контент түсіру арқылы қалай ақша табу керек, қалай үй алу керек, машина алу керек, қалай шетелдік қыдыру керек, былайша айтқан кезде рекламодательдермен қалай сөйлесу керек. Оларға мысалы мен басында до такой степени бір пицца алу үшін рилс түсіретім ғой, ең басында бастаған кезде, қазір бір рилсімнің бағасына ондай пицца сушидің 100-1000 алуға болады да, өзіңіз ойламаңыз. Тура сол сияқты сізде осы блог жүргізгеннен кейін бірден алғашқы уже 5000 подписчик жинамай жатып, қалай ақша тауып кетуге болады. Ол 20 000, 50 000, 100 000 бола ма? Мысалы, біздің шәкірттеріміз уже ақша тауып жатыр. Ода уже 3000 подписчик болған кезден бастап, олар уже ақша тауып жатыр. Сол себепті бұл да өте маңызды, себебі құры контент түсіре бергеннен толық жоқ. Ол контентті ақшаға айналдырсаң, сен былайша айтқан кезде менің өте көп қателіктерім болды. Сол қателіктеріммен мен сізбен прямой сол курстың ішінде бөлісем, оны дұрыс егерде бастасаңыз, әрине өзіңізге жақсы. Ал егер мен мынаны білем ғой деп өзім үйренем десеңіз, былайша айтқан кезде өзіңіз үйренесіз, бірақ өзіңіз үйреніп жатқан кезде талай жылдар өтіп кетуі мүмкін. Сол себепті осы жылдармен жасалған опытпен мен сізбен бөлсем, и категорически әдейі біз бұл сабақтың бағасын өте доступный етіп жасадық. Кез келген футболмен қатысып жүрген адамға ойланбай алып, сол жетістікке жетсін деп. Не үшін? Себебі, ағайын,
футбольный блогерство деген ол новый мамандық. Біздің мақсатымыз осы футбол блогерлігі арқылы Қазақстанның футболын дамыту. Біздің былайша айтқан кезде қазір қанша әлем бойынша біз 113-ші орында тұрмыз, өздеріңіз ойлаңыздар. Ол намысқа тимейді деп ойлайсыздар ма? Сол себепті егер де біз осы футбол блогын жүргізу арқылы былайша айтқан кезде футболды дамытатын болсақ, біздің еліміз дамиды, және де қазақ елінен болашақта гол салып, су емес, субханалла деп, немесе вамос емес, алға деп айқайлап. Мәселе, бұл сабақтың бағасы бізде негізінде 9900 теңге. Бірақ та осы реалити жүріп жатқан кезде біз оның бағасын 50%-қа қысқартамыз. Дәл қазір алсаңыз 4990 теңге. Және де дәл қазір бастасаңыз, сіз прямой осы реалитиде не болып жатқанын бірден көріп, өзіңіз бірден көшеге шығып, былайша айтқан кезде футбол блогерлігін бастап кете аласыз. Бұл сабақтың ішінде до такой степени оңай инструменттер бар, бірақ мощный результат алып келетін. Сіз сол сабақты көріп, бірден жаттығуыңызға барып, немесе любой футбол алаңына барып, уже футбольный блогерствоны бастап кете аласыз. Ендеше осындай керемет мүмкіндікті қолдан жіберіп алмай, дәл қазір курсты сатып алып, бізбен бірге футбольный блогер болыңыз.